Мұқағали Мақатаев. Пай-пай өмір, пай-пай өмір, өтесің-ау бір күні, тиясың-ау қуаныш пен күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай-пай өмір, өтесің-ау бір күні. Болмағандай, жүрмегендей сен де біз кетеміз-ау, әй, кетеміз, пендеміз. Ұрпақтарға береміз де кезекті, біз кетеміз, кету үшін келгенбіз. Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір деген ұлы бекет жолдағы. Қаның кеуіп қаталаған кезінде сусынды қандырсаң бір болғаны. Мына күнде, мына аспанда, даланы-ау, бәрі бізден, бәрі бізден қалады-ау. Өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, өмір дейтін өлем деп қарамау.